Туристік қызметті реттейтін ойым. Елімізде осы салада қызмет көрсететін компаниялардың құқықтарын қорғайтын арнайы орган ашылма. Туристік бизнесті реформалау еліміз үшін өсекті мәселе. Өйткені елге жылына тек 1 миллион турист ғана келеді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы төрағасының орынбасары Гүлнар Құрбанбаеваның айтуынша, бұл көрсеткішті еселеу қажет. 2017 жылы Астанада өтетін экспо көрмесі саланы дамытуға зор үлес қосады деп күтілуде. Шараға келетін қонақ тардың санын арттыру үшін бірқатар ауқымды шаралар қолға алынды. Бүгінгі таңда бірқатар елдермен визасыз режим орнату мәселесі шешілуде. Осыған қатысты сыртқы істер министрлігімен бірге арнайы жоба әзірленіп жатыр. Нәтижесінде жазда жаңа нормативтік құқықтық акт жарық көреді. Соған сәйкес Қазақстанға визасыз келетін елдер саны 26-ға жетеді.